Hello, my YouTube friends. How are you? I hope you are all right. So this is my introductory video. In this video, I'm going to introduce myself and why I am making videos and putting the videos to my YouTube channel. So, who am I? I am Alimjan Yahyarov. I am 29 years old. I am a teacher of English, and I have been teaching English for about 9 years. I have been teaching since 2011. Why did I decide to put videos in my YouTube channel? I want my students and every person who interested in English find my channel useful. I want my videos help them to solve their problems. If they have problems with reading, listening, writing and speaking. So by doing this, I want to be useful for society. I want to be useful for people who have issues with learning English and do not know what to do, how to do, from what we are going to start, or what we are going to start from. We are going to start from reading, from start, from basic, and step by step, every day, gradually we will improve our level of English. What should we do? What should you do? You should watch videos. First of all, I know it can be boring because I am not a professional YouTuber who can make amazing, interesting videos. But you know, if you really interested in English and you want to learn how to read words, sentences, texts and understand all the things that you read and do tasks easily, then you should do some actions every day. You should do small steps every day. You should discipline yourself in order to dedicate and invest your small amount of your valuable time to learning English. We should do it because action equals result. If we do not do it, we do not have result. That means no action, no result. What if I fail? You know, fail means first attempt in learning. So believe in yourself. I believe that if we do small actions every day, then there will be progress. Then there will be significant progress. What if I make mistake? Don't be afraid of making mistake or mistakes when it comes about learning languages. Making mistake is a sign of progress. That means we do some actions and make mistakes. Learn from our mistakes and go to the next level step by step. So it's okay to make mistakes. Сонымен менің YouTube тыңдаушыларым, көрушілерім, бұл таныстыру видеосы, видео болып табылады. Бірінші, мен кіммін? Менің есімім Алымжан, тегім Яхьяров. Маған 29 жас. Мен ағылшын тілі пәні мұғалімімін. Мен ағылшын тілін үйретіп жатқаныма 9 жыл болды. Яғни 2011 жылдан бастап сабақ беріп жүрмін. Не үшін мен YouTube каналыма видеоларды салуды шештім? Мен ең бірінші өзімнің оқушыларыма және де ағылшын тілін оқуғысы келетін қызығушылығы бар оқушыларға барлығына пайдалы видеоларды түсіру арқылы
қоғамға және пайдалы тигізгім келеді. Видеоларым бір пайдасын тисе екен деген оймен видеоларды салуға шешім қабылдадым. Мен видеоларым арқылы олардың ағылшын тілін оқудағы оқылым, жазылым, тыңдалым, айтылымдағы проблемаларын шешуде кішкене болса да көмек ретінде түсіргені шешім қабылдадым. From what we are going to start? Неден бастаймыз сонымен? Біз ең басында оқылымнан бастаймыз. Себебі оқуды үйрену арқылы біз көп нәрсеге өзімізге тыңдалымды да түсінуді үйренетін боламыз. Жазылымды да түсінетін боламыз. Айтылымды да түсінетін боламыз. Барлығы оқылымдан бастайды. Басталатындығы белгілі. From basic. Ең базовый нәрсе неден бастаймыз? Step by step. Қадам қадаммен, шаг за шагым. Барлығы әсте-әсте, күнде болады. Және егер күнде сіздер әрекет жасасаңыздар, прогрестің болатынына мен сенімдімін. What should you do? Не істеулеріңіз керек? You should watch videos. Видеоларды көруіңіз керек. Мен білемін, кейде видеолар іш пыстырар, қызықсыз болуы мүмкін. Себебі мен профессионалды тұрғыдағы ютубер емеспін. Және менің видеоларым қызықты болмауы да мүмкін. Себебі мен видеоны қалай монтаж жасауды, қандай программаларды жасау қолдану екенін білмеймін. Және менің ноутбугымда да ондай программаларды қолдана алмайды екен. Себебі ол үшін мықты ноутбук керек екен. Мықты программаларды пайдалану үшін. Бірақ дегенмен де осы программаның өзі де мен ойлаймын жеткілікті деп. Себебі сіздер сабақта отырған кезде де программаны қолданбаймыз ғой. Тақта керек, кітап керек, соның өзі жеткілікті. Сіздерге не керек деп ойлаймын. Ең бастысы қызығушылық керек бұл жерде. Және өз уақытыңызды күнделікті 15-20 минут, көп болса 30 минут өзіңізді күнде, егер қызығушылығыңыз бар болса, осы ағылшын тіліне жұмсау керек уақытты, бағалы уақытыңызды жұмсау керек. Осыны әдетке айналдыруымыз керек. Өзімізді дисциплин, қажырлы еңбекпен тәртіпке бағындыруымыз керек ағылшын тілін оқуда. Сол арқылы себебі сол қажырлы еңбек арқылы біз әрекет жасаймыз. Ал әрекет ол нәтижеге апарады. Әрекет тең нәтиже. Егер біз әрекет жасасақ, белгілі бір нәтиже аламыз. Егер нәтиже болмаса, әрекет болмаса, нәтиже де болмайды. Яғни, әрекет жоқ, нәтиже де жоқ деген білдіреді. Сіздер сұрауларыңыз мүмкін. Егер мен if I fail, fail деген, егер мен еш нәрсе шықпаса шы деп сұрауларыңыз мүмкін.
мен ойлаймын, бірінші рет жасап көріп, менен еш нәрсе шықпайды десеңдер, ол дұрыс емес. Мына жерде first fail дегендің аббревиатурасын жазып қойған едім. First attempt in learning. Бір оқудағы бірінші қадам дегенді білдіреді ағылшын тілінде. Яғни, өздеріңізге сенулеріңіз керек. Себебі, барлық нәрсе өзіңнен басталады. Сену арқылы әрекет жасау керек. Жай ғана сеніп қалып, еш нәрсе жасамасаң да, онда нәтиже болмайды. Себебі, әрекет болған кезде ғана нәтиже болады. Ол әсте-әсте кішігірім қадамдар арқылы, әр күні жасау арқылы жетістікке жетуге болады. What if I make mistakes? Мен қателесем не болады деген сұрақтар келуі мүмкін. Don't be afraid of mistakes when it comes about learning languages. Тілді үйренуге келгенде қателесуден қорықпаңыз. Өйткені қателесу ол прогрестің белгісі. Себебі біз белгілі бір әрекет жасаған кезде алдымыздан препятствия, кедергі кездеседі. Сол кедергіден, мысалы, қате кезігеді. Сол қатеден үйрену арқылы біз келесі деңгейге өтеміз. Солай-солай, шаг за шагым, әсте-әсте, біз деңгейімізді жақсартамыз. Ол болмайды, бір түннің ішінде ағылшын тілін жетік бөліп шығам деп, я болмаса, бір күннің ішінде, бір аптаның ішінде, бір айының ішінде. Ол әсте-әсте болатын процесс. Неден бастаймыз бірінші? Сендер дәптер арнауларыңыз керек өздеріңізге. Сол дәптерге күнделікті мен видеоларды осы YouTube каналыма салатын боламын. Сол YouTube каналындағы видеоларды көру арқылы мен мұнаны жаз, ананы жаз дегендерді өздеріңізге жазып, соларды қайталап отыру арқылы нәтижеге жетуге болады. Жай ғана видеоны көріп қойып, әрекет жасамасаңыздар, онда нәтиже де болмайды. Видеоны көру керек, және әрекет те жасау керек. Сонда ғана нәтиже болады. Мен сіздерге сәттілік тілеймін. Сұрақтарыңыз бар болса, видеоның астында сілтемелер бар. Осы почтама жасаңыздар болады. Мына әлеуметтік желілердегі парақшаларыма да жасаңыздар болады. Жақсы, іске сәт.